Кім қашып кетті дейді? Е, келсе сені күтіп отырық қой. Қазір. Егер үстіне киесің. Жоқ, мына таза жуып жусын. Не болды? Не ашуланып тұрсыз? Не ашуланып тұрсыз? Кім ана қайдан? Кім ол? Тісіме ет тұрып қалды. Сүт құйып алайын мен, иә? Күнде ет жемесең сен айтқан. Ет жесең түсіңе кіреді, ет жемесең. Түсіңе кіреді. Мына тамақ күшті болған, иә, маған осындай тұзды тамақтар ұнайды. Жақсы, әйбат Иә, дәмді бол. Күшті болды. Ұнады ма сізге? Мол, мол. Мынау әбден ана қайта қайта әлгі су құйып не қылдық қой, әбден жұмсақ піскен. Күшті болып иә тамақ, иә? Кәдімгі әдемі болды. Ана Баубек жұмыста екен ғой. Қай жаққа келіп? Шелек ауданына. Бүгін Адамдар не керек, өйткені өмір ұят емес пе ертең сіздерге демал. дейді. Білмеймін ғой әйтеуір. Ертең демал. Мен Созақ ауданының Шалақорған Мам. қызымын, 17 жыл болды, Алла қаласа келінімін дейді. Бақытты болыңыз. Жақсы семья сияқты бақытты Бүгін болыңыз. қанша? Рахмет. 7-сі ма, 8-і ма? Бүгін 7-сі, ертең 8-і. Анасы келетін уақыты болып қалыпты ғой. Негативтерге көңіл бөлмеңдер дейді, рахмет. Иә, қолымызға аламыз, қолымызға аламыз. Айгүл, сәлем. Сізге баратын едім деген едім бір болайыққа дейді, кеш қалдыңыз. Аққа дәл түсіп айттыңыз, аққа құдай жақ. Егер пейілің мен ниетің таза болып жатса, Алла тағала береді. Жігіт. Не айтады? Енді мені кінәлай, мен маған андай хейтерлер, ана тиісетіндер көп еді ғой. Менде де тіл бар еді ғой. Соны айтып отыр да. Гүлнар, сәлем. 7-8. Бір жыл ұмытып. Не қыл дейді? Қойшы, не айтып кетеді осы бірдеңелерді айтып кетесіздер, иә? Шайып кетеді. Бәрі болды бет ашылғанда. Анау Ками деген ұрғашы бар ғой, сол құрылы жоқсың ба, сол сияқты блогер боласың, Құдай қаласа, уайымдама, Гүлмира дейді. Камиден кім? Ками ше? Танымаймын демеші, Ками Мағжан. Бай ғой, қалай танымайсың? Апа қайда, апамен сөйлесейік дейді. Беташар болды үйінде. Қолтығын сүйген жеңгелерді бір түрлі. Бір комментар дейді. Мә, не айтасыз, ужас. Өздері біледі ғой не десе де. Бақа қалай танимын? Класстың жазды. Дастархан бар. Кешкісін ғана кіреді ғой. Жезде Ертең екеуміз обедте бақытты кіреді. болыңыздар дейді. Айта бер ғой. Бір болайықта іштей қызғанатын болды дейді. Қосыла ма екеуі өтірік сияқты, екеуінің махаббаттары сайқымазақ сияқты. Мариям, Мариям сезім. Оқымай ақ қойғандай. Бақытты болыңдар дейді, рахмет. Секіртіп секіртіп жүрсе, нормально болмай қалады. Секіртіп жатыр ғой. Ондайды да білмейді. Ақ көңілмін ғой мен. Арабай жоқ Білмеймін па? Ондай ақ көңіл. Қалың мал қанша? Білмей дейді. Қалың мал ма? Айтуға болмайды. Айта берейін енді, көп бердіңіз ғой енді, көп мен үшін көп, әрине. Айтайын ба? Айтпа. Неге? Жаңасы мақтағандай болады ғой құрсын. Бір олаққа барамыз, иә. Гүлеке, сен эфирде менсінбей отырушы едің, үміткерлерді таңдаған тазға жолығады дейді. Жоқ, неге? Күшті жігіт, күшті жігітке жолықтым. Мен таз емес қой. Таз емес қой, красавчик қой. Таңдаған тазға жолығады. Таз емес қой. Тазға емес, күшті жігітке жолықтық қой. Не айтып жатсыздар? Түрін Қайда түрін құтылды? Мынау. Не? Алып қашты деп, прямойдан шықпайтын болыпсың ғой деп. Қалың мал қанша дейді, айтшы қалың мал. Ай, берді, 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 нормально ақша берді. Жігіті күшті дейді. О, рахмет. Тазға жолықтым. Вы в Чирике, да? Я тоже Чирика дейді. Да, мы на авангарде дейді. Күшті жігіт қой, ешқандай таз емес дейді. Иә, рахмет. Тым жақсы жігіт қой дейді. Көз тимесін, әдемісіңдер ғой, рахмет. Әрине, мен абысын болыпсың ғой дейді. Иә. Ол вопросқа жауап бере алмаймын. Ада ене қай жылғы дейді? 69, 72. Жеңеше, негативтерге көңіл бөлмеңіз дейді. Әулет, әулет өте керемет отбасы. Иә, жігіті күшті. Ему какая разница, сколько она дала дейді. Я соны айтпай ақ қояйық деп жатыр. Қанша бар? Көздері ұқсайды дейді. Неге қиылды ма дейді, кеше түнде қиылған. Зарина абысын Миллион подружки берді дейді. жездем дейді. 1 миллион берді жездем дейді. Қанша енді қалың мал, оның несі ұят, айта бер дейді. Бекер айтты ғой, мә, ұят болды ғой анау деген. Ондай болады. Гүлмираны ренжітпеңіз дейді Бақытжан. Мені ренжітпейтін шығарсыз, иә? Жоқ, несін ренжітеміз? Гүлеке, 1 миллион ба дейді. Айдос сияқты болмасын, бірақ соның соны білесіз дейді ғой. Ба, соны бөлесі дейді ғой, иә, соны бөлесіз, бірақ ондай болмайды. Гүлмира боянбаса да әдемі, табиғи дейді, рахмет. Бақытжан жезде 1 миллион берді деймін, сүт ақысы бөлек дейді. Мә, мә, Дариға деген қыз. Айдосқа қарағанда Гүлмираның бойы имандырақ дейді. Байы иманды. Не ол байы деген сонда? А, сен айтып отыр ма? А, жоқ, басқа. Өзім түсіне алмай. Түсінбей қалдым просто. Да. Ренжітсе, халық Бақытжанды таптайын деп тұр ғой дейді. Таптаңдар, таптаңдар. Гүлмира өте әдемі ғой дейді. Иә, Гүлмира өте әдемі. Күшті Бірақ әдемі, келінсіз әдемі. ғой, көз тимесін сіздерге, бақытты болыңыздар. Привет, қалайсың, қалай жағдай, жақсы ма, Гүлмира, жақсы? Главное, жарасамыз да, жараспаймыз да, соны айтыңыздаршы, көрейік. Кәдімгі жарасамыз да, жараспаймыз да. Жарасады, жараспайды деп шынымен айтыңыздар болды. Сүмірейіп қапсың ғой эфирде, қақсап отырушы едің дейді. Я сама знаю қай жерде қалай отырамын десең, иә. Апа күліп отыр ма? Дұрыс қой енді, келін болған кезде сүмірейесің ғой. Гүлмира, сізге бақыт тілеймін. Бұл жерге бір болайық емес қой. Бірге отыру үшін қосылғандар ма дейді. Ұнамаса, өздеріңіз білесіздер ғой. Айдос құсап мал қалып Күшті пара кетпесін дейді. Дейді. Әдемі, керемет жұпсыңдар дейді. Әне, бастап жатыр. Ой, рахмет, рахмет. Неге мың қыл, Алла. Жанымызда үлкен кісі отыр, содан кейін әкеміз отыр, содан кейін жай сөйлеп отыр. Жарасасыңдар дейді, темасыңдар, жарасасыңдар, әрине, себебі Алла қосты сендерді дейді.